Қаламызда алаш қайраткерлерінің көзі тірісінде жарық көрген кітаптарының көрмесі ұйымдастырылды. Әдебиеттер Абай атындағы кітапхананың бұрынғы ғимаратының жертөлесінен табылған. Саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күніне орай ашылған көрмеге кітапхана қорында сақталған сирек туындылар қойылды. Олардың қатарында алаш қайраткерлерінің көзі тірісінде жарық көрген әдебиеттер 1991 жылдан кейінгі алаш үкіметіне байланысты шыққан ғылыми еңбектер бар. Сонымен қатар оқырмандар мен студенттердің назарына алаш үкіметінің белсенді қайраткерлері Әлихан Бөкейхан, Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулатов, Халел Досмұхамедұлы сынды тұлғалардың еңбектері ұсынылды. Бұдан бөлек шара барысында алаш қайраткерлерінің өмірі мен шығармашылығына арналған танымдық сағат өткізілді. Ол кітаптардың авторлары репрессияға ұшырағаннан кейін ол кітаптарды да жойған болатын. Енді сол кездегі біздің әріптестеріміздің осы көрегірлігі деп айтуға бола ма, әлде сол кісілердің несінің арқасында осы кейінгі жылдары подвалда бірнеше қорапқа салынған кітаптар шықты, соның ішіндегі жаңағы еңбектер сақталып қалған. Оны енді қай кезде қалай сақтап қалды бізге беймәлім.